жақсылық жаса. Талдықорғанда тегін нан тарататын дүкен бар. Кәсіпкерлердің бірі осылайша жалғыз басты қарттарға қарайласуда. Бұндай қадамға қалталы азаматты ешкім мәжбүрлеген жоқ. Бұл оның таңдауы. Қайырымдылық сауапты іс. Армысыздар, күрмеуі көп күрес біздің назарда. Алдымен аңдатпа. Зәулім сарайда тұратын азаматтың бала шағасы далада қаңғып жүр. 11 лет надеялась на лучшее, прощала постоянно, как возвращалась. Қарағандыда көп қабатты үйдің жылу жүйесі істен шықты. Біз істемейді бірдек. Біз келемін жәрі қойдық, ол жылтыға қайда, екі үшін шамасы керегенде жылтығынан бірі қатып қаған. Таразда үйге талас. Күн жақсы шешіліп келетіреді, абыласын өсіп дейтін, алтыда бәрліғін шеткілі ақтатып қысады. Жаппалақтап қар жауады тынбастан. Қырық күн. Жаңа жылға осынша уақыт қалды. Алғашқылардың бірі болып, өскемендік атқа мінерлер шырша құрып үлгерді. Бірақ жылу беріп үлгермепті. Прекрасно, да? Дождались, пока снег выпадет. Бұл Зырян қаласы. Сүйектен өтетін суықта мынадай көріністі қабылдау өте қиын. Мердігер мекеме жылу жүйелерін жаңартқан, бірақ құбырды қымтауға құлықсыз. Осының салдарынан жылу баспаналарға жетпей, бұқара бүрсеңдеуге мәжбүр. Основная линия была закончена полностью. Негізгі желіні жөндеу жұмыстары аяқталды, бірақ жұмыс әлі біткен жоқ. Ал мердігер керекті материалдардың барлығын дер кезінде жеткізе алмай отыр. Қыс қаһарына мінгелі, қарағандылықтардың да қабағы қатулы. Шаһармен іргелес жатқан Шахтер кентіндегі 4 тұрғын үйдің тұрмысы түзу болмай тұр. 2015 жылы әлеуметтің әлсіз тобына деп берілген бұл баспананың өзі де әлсіз сыңайлы. Бұл өткен жылдың наурыз айындағы қуанышты сәт. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында 120 отбасы баспаналы болған еді. Кеңес заманында қабырғасы қаланып, аяқсыз қалып қойған 4 бірдей үйді күрделі жөндеуге қазынадан 130 миллион теңге бөлінген болатын. Осылайша қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша салынған пәтерлер соғыс ардагерлеріне, жетім балаларға және жас отбасыларына үлестірілді. Ал бұл арада бір жарым жыл өткеннен кейінгі көрініс. Қоныстау иелерінің қуанышы ұзаққа созылмады. Әр қыс сайын тұрғындар ауыз судың зардабын тартып келеді. Осы жолы тағы да 3 күн тіршілік нәрінен қағылды. Тек бір тәуліктен кейін көлікпен жеткізілген суды жұрт жанталасып алып жатыр. Құстан кетті, балалар күні бойы отыр сусыз. Енді қайта-қайта ақша жоқ қой, сатып алатын. Бар болса да, ақшасын төлеп отырғаннан кейін уақытымен алу керек қой. Тұрғындардың сусыз қалуына мына сорап станциясының қатып қалуы себеп. 30 градус аязға шыдас бермеген құрылғылар істен шыққан. Пәтер иелерінің кооперативі құбырларды жылытқан болады, бірақ одан пайда шамалы. Бұған кәсіби мамандардың қолы керек. Түсінбейді. Елдердің бәрі жалып сайды. Неге істемейсің, неге істемейсің, біз не істей аламыз? Біз істемейміз бірде. Біз келеміз, қойдық. Ол жылтуға қайда? Екі үшін шамасы керек адам жылтығынан бірі қатып қалған. Организациясы бар жаңағыларға берсе уақытында. Уақытында берсе, олар келді, бірақ мүмкіні бір жартақ сағатта келді, жаңа машиналармен келді, бәрін қыздырады, ыстық суын құяды, жасап келеді. Шынымен де бұл сорап станциясы қаладағы суға жауапты жалғыз мекеме. Қарағанды су компаниясының қарамағына өтпей қалған құрылыс бөлімдегілердің бұл істі бір жарым жыл бойы неге созып келгені түсініксіз. Процедура передачи. Қарағанды қаласының құрылыс бөлімі Шахтер мөлтек ауданындағы сорап станциясын біздің елігімізге уақытша бергелі жатыр. Қазір құжаттары әзірлену үстінде, бірақ бізге қондырғыларды ауыстыруға болмайды, тек техникалық қызмет көрсетеміз. Айта кету керек, біздің материал эфирге дайындалып жатқанда мөлтек ауданға әйтеуір су беріліпті. Бірақ тұрғындарды алаңдатып отырғаны алдағы сарышұнақ аяздарда тағы тіршілік нәрінсіз қаламыз ба деген қорқыныш. Себебі синоптиктер биылғы қыстың қатты болатын болжап отыр. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмектеріңіз қажет. Халықтық тілші айдарының тізгіні өз қолдарыңызда. Бізге
Жамбыл облысының Аса ауылынан Исаев Азамат есімді тұрғын хабарласып, мынадай бейне жазба жіберген болатын. Соны жөндеп, әптен біткен уақытында иесі шығып, заң сатып алған үйден, енді заңсыз қылып қуып отыр. Соттың барлығы солардың сөзін сөйлеп отыр. Өткенде бес ай бұрын веселейт етті. Не ақшасын қайтармайды, не басқа қылмайды. Бүгін әкім байынсадан шықты. Қайда апаратынды білмей, үйге алып келдім. Заңсыз болса да үйге кірдім. Осы мәселені бүгін тағы да қуып жіберуі мүмкін. Осыған көмектессеңдер. Келісім шарт қаншалықты заңды? Бұл құзырлы органдар талдап жіліктейтін мәселе. Сондықтан дауға тамыздық болып отырған баспана кімге тиесілі екенін біз емес, мамандар анықтады. Азамат енді үйінің терезесінен сығалауға мәжбүр. 5 жылға жуық паналаған баспанасына қарағылы білінді сот шешімімен. Тым жақсы шешіліп келатырды. Областный сот дейтін алтыда бәрлігін шеткілі ақтап бұсады. Бұл кісілердікі дұрыс, біз үйсіз қалдық, веселейінде жасады. Қаз әкем мен шешем, әкем больницада жатыр. Шешем осы айналада көршілердікінде жүрген болар. Балдар сабақтан қалды, мына мектепке барушы еді. Даудың басы мына үш бөлмелі үй. Тараз қаласы Аса ауылында. Үйді 2012 жылы Исаевтар әулеті 900 мыңға сатып алған. Сатып алған болғанда ақшасы төленген, келісім шарт жасалмаған. Демек, заң бойынша үй Исаевтарға тиесілі емес. Мәриям Байжанова заңды қожайыны. Мінде каждый терезен асты ештеңе жоқ еді. Іші дейтін күлге толы болатыр еді. Келдік, заборладық, терезесін салдық. Аз деген өзіміздің қолымыздан келгенше істедік. Азаматтың бұл сөзі дәлелсіз емес. Көрші көлем куә. Бірімен бірі жарысып, баспанасынан айырылған жігіттің сөзін сөйлеуге асықты. Есік жоқ, не тесік жоқ, атқан едім. Білдіңіз бе? Кім көрмеген кіріп жатады. Ешекте, қойды бәрі осы жерде түнейтін. Міне осы жерде мынау мұсыр болып жататын. Мына бала сет кейін кіріп жататын. Бәрін осы. Осының еңбегі. Ал осының еңбегіне өзіме біраз ақша кетті. Алайда заңның аты заң. Бағынуымыз керек. Келісім бар ма? Шартта болуы тиіс. Қағаз жүзінде. Үй ресми түрде рәсімделмегесін Исаев Байжановаға кепілді келісім шартын жасауды сұрайды. Онда Байжанова 750 мың теңгені Исаевтан алғанын мойындайды. Нотариуспен рәсімделген осы келісім шарттың арқасында біз Жамбыл аудандық сотында 750 мың теңгені екі есе көлемде, яғни 1 миллион 500 мың теңгені өндіріп алуға қол жеткіздік. Бұл сот 2015 жылы болған еді. Алайда бүгінгі күнге дейін Байжанова Исаевтың шотына бір тиын да аудармады. Ал Мәриям Байжанованың қорғаушысы Төребай Жаманбаевтың өз айтары бар. На расчетный судебного исполнителя Байева было внесено 800 тысяч. Подано заявление о том, что она согласна на удержание пенсии 50%. То есть сумма ежемесячно 25 тысяч. За 5 месяцев получите 500 тысяч. Она в течение года посчитается. Тараптар осылай дейді, әркім көрпені өзіне қарай тартады. Құжат емес, құрғақ уәде негіз болған істің бітері жоқ. Бұл әлі мәселе шешілмеген, оған дейінгі іс-әрекеттер заңсыз болып танылып отыр. Алдымен үйді бағаласын, заң жүзінде бағалап, сосын барып жаңағыдай кімге берілсін, заң талаптары бойынша. Сонда ғана жаңағыдай Исаевтарды қап беруге болады. Ал оған дейінгі шаралар заңсыз болса, ол қалай Исаевқа беріледі? Осы және өзге де сұрақтар әзірге жауапсыз. Алда әлі бірнеше сот отырысы бар. Күтейік. Хош, азаматтың күйін кешпеу үшін құжаттарыңызды дер кезінде заң жүзінде рәсімдеңіз. Біз емес, мамандар ескертеді. Он бір жыл бойы жақсылыққа өмір тартып, кешіріп келдім. Бәрі жақсы болады деп ойладым. Зүлфияның бұған дейінгі өмірі ертегіден ешкем емес еді. Жолдасы аспандағы айда беремін деп, уәдені үйіп төккен. Олар 12 жыл азаматтық некеде тұрды. Өмірге 3 бала әкелді. Бәрі жақсы болатын. Бір күні күтпеген жерден күйеуі балалар менен емес деп дау шығарды. Үш баланың анасы Зүлфия өткенін өкінішпен еске алады.
12 жыл бойы азаматым деп келген ер адамы өзімен қоса үш баласынан бірақ сәтте теріс айналды. Говорит, типа я ее с любовником. Бәріне мені көзіме шөп салған жерінен ұстап алдым деп айтып айыптайды. Оның айтуынша ашынам көрші үйдегі 30 жастағы жас жігіт. Өз-өздерімен өмір сүріп жүрген 5 баласы бар отбасы олар. Мен ең болмаса жас ерекшелігімізге қарап айыптасаңшы ұялмайсың ба деп айтамын. Бүгінде Жанары Жәутен үш балалы ана жүктіліктің соңғы айларында 4-ші перзентіне, алайда жарының адалдығына күдіктенген отағасы жұбайының жүктілігіне қарамастан айды аспаннан шығарып өз отбасын бірақ түнде далада қалдырған. Не дейсің папаңа? Не айтқан келеді ше папаңа? Біз жеткіземіз осы. Солай айтпас. Жақында үйіне кірмеді зебесін. Әйтпесе ол үйіне. Маған үйіне кіргенде ол маған өлгісі кеп тұрады. Сосын далаға шыққанда ол да барлығы жақсы болады. Папама не айтқым келеді сол сөзді айтыңыз? Чтоб он вылечился. Қалай көмектескілерің келеді мамаларың? Сабақты жақсы оқы. Ешқашан науырмауға, ешкені ауырсақ, бізде ақша дәріге кетіп қалады. Зүлфия бүгінде дағдарыс орталығын паналап жүр. Күнделікті күн көріс өзіне қарайлап тұрғандықтан жұмысынан да қалыс қалмайды. Алайда тапқан нәпақасының алды мектепте оқитын балаларына жетер жер шамалы. Сондықтан да жолдасынан қарыз емес, парыздық алиментін сұрайды. Заң жүзінде анасы балаларына алимент талап ету үшін ең алдымен генетикалық сараптама, яғни ДНК өткізуі керек. Себебі ерлі зайыптылар заң жүзінде тіркелмеген, тек азаматтық некеде тұрған. Ал сараптама ақылы болғандықтан біздің орталықта заң жүзінде ондай қызмет қарастырылмаған. Алайда бұл мәселенің мән-жайы анықталмайынша, біз бұл орталықтан Зүлфияны шығармаймыз. 12 жыл ерлі зайыптының азаматтық некедегі бірге тұрған уақыты аз емес. Әйтсе де өз балаларының өзінен екендігінен қапаста күмәнданып, бір сәтте генетикалық сараптама талап еткен әкені іздеп тұрып жатқан зәулім үйіне біз бардық. Алдымыздан өз емес досы шықты. Чай, его друга нету сейчас. Дома его нету? Нету друга. А, доча! Алла, доча! А вы друг являетесь другом? Эй, балам, балай! Жасамай. Артынша келді, сұхбат беруге келісті. Тек көпшілікке бет жүзін көрсетуден бас тартты. Әйтсе де, бастысы сұхбат беруден жалтармады. У меня есть основания. Генетикалық сараптама талап етуге менде негіз болғандықтан ДНК өткізуді сұрап отырмын. Егер сараптама нәтижесі оңды болып шықса, мен алиментті төлеймін. Ол тіпті даусыз. Я из-за них и живу, наверное. Генетикалық сараптама нәтижесімен азаматына адалдығын дәлелдегісі келгенімен Зүлфияның оған жағдайы жетер емес. Әр балаға шаққанда 120 000 теңге тұратын ДНК сараптамасын өткізуді өтініп, көмектесуімізді сұрады. Нәтижесінде бас прокуратура жанындағы қорғаушы мамандар көмекке келісіп, жәрдем етті. Енді тек уақыт керек дейді мамандар. Қазір біз әкелік анықтаманы шығарып беру жөнінде сотқа арыз жазу үстіндеміз. Енді жуырда жауапкердің тұрғылықты мекен жайы бойынша сот отырысы басталады. Сол сотта біз нақты әкелік анықтаманы айқындайтын генетикалық сараптама өткізуді сұрайтын боламыз. Соттың соңғы шешімі шыққан соң кәмелеттік жасқа толмаған бұл балалардың алименті ісіне көшеміз. Алиментов на ее несовершеннолетних детей. Тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер кездессе, төтенше жағдайға куә болсаңыз, қолыңыздағы смартфон арқылы дер кезінде оқиға орнынан шағын репортаж жазып, сол бейне жазбаны төменде көрсетілген нөмерге жіберуіңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Көз жұмбайлық танытпай, азаматтық қоғамды бірге дамытайық. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.